Қарағандылық полиция өзінің жеке көлігімен жаяу жүргіншіні қағып кетті. Оқиға Қарағандының оңтүстік шығыс ауданында кешкі 9 шамасында болған. Жолды рұқсат етілмеген жерден кесіп өтпек болған 55 жастағы ер адам оқиға орнында тіл тартпастан көз жұмды. Қазір оқиға болған жерде тергеу тобы жұмыс істеп жатыр. Сол жерде көліктің басқаруында болған полиция қызметкері жедел жәрдем шақырды. Өкінішке орай ер адам оқиға орнында көз жұмды. Қазіргі таңда қылмыстық іс қозғалып, тиісті сараптамалар тағайындалды.